әншілер әулеті тіс емдеудің жаңа амалдары және тәтті тағамның ащы түрлері. Бүгінгі бағдарламада осы және өзге де тақырыптар сөз болады. Назарларыңызда ел ледит бағдарламасы. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева, армысыздар. Өнер отбасы оңтүстік Қазақстандағы қарашаңырақта 7 бірде қол өнерші бар. Аузыңды ашты ауыртады деп алаңдама. Кариесті емдеудің жаңа әдістері дүниеге келді. $10 тұратын десерт. Жүртулер де жақсы көретін эклер енді Жапонияға да жетті. Бір шаңырақтың асындағы 7 бірде суретші жайында білесіз бе? Оңтүстік Қазақстандағы Бейсбековтер әулетіне дәл осындай бақыт қонып отырам. Қазір олардың баспанасы керемет өнер галереясын айналып кеткен, туындылардың ең құрметтілері қонақ қабылдайтын бөлме келінсе, қалғандары бергі жақтарында тұр. Болмысымен бітімі ерекше үйге бізде бас сұққан болатынбыз. Бұл баспананың болмысы бір бөлек, ішінің бәрі сырлы суреттермен әдемі әшекейлерге толам. Тіпті теледидар, керевет сияқты қажетті тұрмыстық дүниелерге бос орын табылмаған. Ерекшелігі сол, бұл бұйымдардың барлығы қолдан жасалған екен. Бейсбековтардың әулетіндегі әрбір екінші адам бойына осындай дарын біткен. У меня отец Бектас. Әкем Бектас, атам Кенішімде. Одан арғы бабам Бейсбекте аймаққа танымал қолөнер шеберлері болған. Әсіресе киіз үйде жақсы жасаған. Кейін оның ішіне қажетті нәрселерді шығарады. Осылайша таныс туыстарын қалаберді барлық аймақ адамдарының қажеттілігін қанағаттандырып отырған. Бұл шаңырақтың бас көзі осы Болатбек Бейсбеков. Ол әр таң сайын жасалған жұмыстарды тексеріп отырады. Бір атадан тараған суретшілер қазір Әбілхан Қастеевтің 110 жылдығына арналған көрмеге дайындықты бастады. Ерекше тарту ретінде олар 110 туынды жасамақ екен, тіпті қызы Арайлым да кішкене болса өз көмегін тигізуге тырысуда. Бала кезден сурет салуға деген қызығушылығым қатты болды. Ал кейін интерьер дизайнер мамандығы бойынша білім алдым. Соған қарамастан қолым босай қалса, осылай қылғаламен әр түрлі туындылар саламын. Суретшілер шаңырағының әр бөлмесі өзінше сиқырлы. Сырттай қарағанда мұражай залдары сияқты. Ерекшелігі сол туындылардың басым бөлігі ұлттық нақышта жасалған екен. Ал олардың осылайша ретімен орналасуына отанасы Күләш жауапты. Ол өзінің келінімен күн сайын үйді бір тазалап шығады. Келіні демекші, ол да қолөнер шебері болып шықты. Қазіргі кезде көбіне тоқылмай бара жатыр осы кілемдер. Сондықтан да осыны өзіміз қолға алып, оны қайта осы қазіргі заманға лайықты етіп, жаңадан жаңағы қазіргі интерьерге лайықты етіп тоқып шығарып жатырмыз. Ал көрші бөлмеде Берік Бейсбеков өзінің сүйікті ісімен айналысады. Ерекшелігі сол барлық туындыларын тек қана теріден жасайды екен. Тіпті өзіндік өңдеу техникасында ойлап тапқан. Өз техникамды тапқан кезде ол кәдімгі жүнуар терінің үстіне ешқандай краскасыз, бояусыз, ешқандай химиялық заттар қолданбай, сол терінің үстіне сурет салу шығардым. Қолөнершілер отбасы келешекке үлкен оптимистік көзқараспен қарайды. Сәйкесінше баспаналарының одан сайын сәндене түсетініне сенімді. Бейсбековтер әулеті осы жеткен жетістіктеріне тоқмейілсіп отырған жоқ. Келешекте тағы бір ұрпақ толқынан осы өнер түрлеріне баулығысы келеді. Балалардың да қызығушылығы қатты. Мәселен, 7 жасар Нұрай қазірден басап ерекше суреттер салып жүр. Ал отбасы мүшелері қай-қай өнер түрі болмасын, шаңыраққа бақыт пен береке әкелетінін айтады. Бүгінгі таңда 65 жасқа жеткен кез келген адамның аузында бірде бір тіс болмайды. Әрине жағымды жаңалық емес ана қалайда бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының статистикасы осындай. Арнайы мамандар сонымен қатар кариестің барлық жастағы адамдарда кездесетін айтады. Тіпті мектеп оқушыларының 60-90% осы мәселемен бетпе-бет келеді. Сәйкесінше барлығы тіс дәрігерінің көмегіне сүйенеді. Әрине, тісті алдымен бұрғылап, артан тазалап, одан кейін басқа нәрсе орнатқан кім-кімге де ұнамасаны қалайда мамандар бұл қиынды, күрделі емдеу әдістердің келмеске кеткенін айтады. Бұлардың орнын британ ғалымдары ойлап тапқан жаңа ем амалдары басында. Сөздің шыны керек, бұқара тіске қатысты мәселеге аса қатты көңіл бөле бермейді. Алайда осында салғырттықтың соңы өлімге келуі мүмкін. Басынан бастайық.
адамның тісін ең алдымен ауыз қуысындағы түрлі зиянды сұйықтықтар бұзады. Яғни оның сыртқы қабатын жұқартып отырады. Кейін соның салдарынан аса сезімтал болып кетеді. Ал егер оған да мән бермесек, құрттап шеттері үгітіле бастайды. Бұл кезде оны қайта қалпына келтіру өте қиын болады. Амал жоқ, жылтыртып жатамыз. Алайда британ студенттері бұл тығырықтан шығудың тың жолын тапты. Олар ион тафарез деп аталатын жаңа ем түрін дүниеге әкеліп отыр. Бұл әдіс ең күрделі деген тіс ауруларының өзін емдеуге мүмкіндік береді. Аталмыш шаралар әлсіз электр тогының көмегімен жүзеге асады. Жаңа әдістің тиімді тұстары жетерлік. Басты артықшылығы деп кез келген тісті қалпына келтіретін айтуға болады. Яғни бұрынғыдай тісті жұлып не пломба салып әуре сарсанға түспейміз. Электр қуат арқылы адам аузына қажетті минералды енгіземіз. Осылайша ол өзінің бұрынғы өмірін жалғастыра береді. Тіс дәрігерлері қазір көбіне пломба салып тастайды. Алайда олар адам аузында мәңгі шыдай алмайды. Өйткені ауыз қуысы өте көп қимылдайды. Сондықтан жаңа әдістің берері көп. Пломба дегендердің табиғи тісті алмастыра алмайтыны белгілі. Олардың механикалық құрылымы басқаша. Яғни ауыздағы өзгерістер оны уақыт өте келе бәрібір құртады. Кейін ол қайтадан кариеске әкеледі. Бұл зерттеу жұмыстары барысында британ мамандары диагностиканың ең соңғы үлгісі микрокомпьютерлік томографияны қолданған болатын. Енді профессор Питстің командасы кариесті мүлде болдырмау жолдарын қарастырып жатыр екен. Егер жоба сәтті жүзеге асса, тіс емдеудің жүздеген жылдар бойы өзгермей келе жатқан әдістерін алмастырар еді. Қоян алақаны, махаббат сүйегі немесе кофе кесегі. Әңгімемізге арқау болғалы тұрған десертті Европада дәл осылай атайды. Ал американдықтар оны ұзын джон деп атап кеткен. Қалай болғанда да эклердің дәмі де сәні де бір бөлек. Айтпақшы, эклер деп оны француздар атады. Ерекше тағам түрінің отаны да осы ел. Бұл десерттің 100 грамында 330 килокалория бар, сәйкесінше ең құнарлы саналады. Яғни 5 тілімнің өзі бір күндік рационға тең. Эклердің біз біле бермейтін қасиеті бұл ғана емес, ол жайында толығырақ бейне баянды айтатын боламыз. Эклердің дүниеге келгеніне 150 жылдан астам уақыт өтті. Алайда адамдардың оған деген қызығушылығы артпаса еш кеммейді. Бұрынғы кезде француз десерті кофе немесе шоколад дәмді деп екіге бөлінетін. Қазір оның түрлері де түстері де көп. Әсіресе пралин, фундук, маракуя, банан, фисташка және апельсин дәмділерін жұрт жақсы алады. Жеңіл тағам түрінің өзі қайнатылған қамырдан жасалады. Кейін бетіне арнайы крем құйылады. Эклерді осындай әдіспен дайындайтын компанияда Дамиен Форниер қызмет етеді. Айтуынша, бұл өнімдердің барлығы жұрт ойлағандай тәтті бола бермейді. Бұл тағам түрінің барлығы тәтті болмайды. Ашылары да бар. Оны адамдар жақсы алады. Біз белгілі бір уақыт аралығында десерттің жаңа дәмін ойлап табамыз. Осылайша тұтынушыларымыздың санын көбейтіп отырамыз. Кондитер дүкеніне көбіне шетелді қонақтар келеді. Солардың бірі Тарик Кирксай. Америкалық саяхатшы Парижге айыңдаған сайын эклер сатып алатынын айтады. Бұрында Парижде жиі болатынмын. Келген сайын дәл осы десерттің дәмін татамын. Біздің елде де эклерлер бар, бірақ дәмі басқаша. Дәстүрлі тағамның дәмін осылайша өзгертіп тұрған дұрыс. Ең қызығы ащы эклерлер болды. Несі бар? Менің ойымша керемет пастама. Шарлоттың айтуынша оның дәмін өзгерткеннен кейін қасиеті мен құнарлылығы өзгермейді. Сондықтан бастама дұрыс. Эклер де Жени негізін салушы Кристоф Адамның да пікірі осындай. Ол соңғы 2 жылдың өзінде эклердің бірнеше түрін ойлап тауыпты. Өз басым өмірден, саяхаттан және кітаптардан керемет ләззат алам. Шығармашылығымды осылай шыңдаймын. Кристоф Адамның басты ерекшелігі басқа эклер өндірушілер сияқты ел ішімен шектеліп қалмаған. Оны басқа мемлекеттерге экспорттаудың жолын іздеді. Ақыры тапты да, соның арқасында жақында Жапонияда дәмді десерт сататын дүкен ашылды. Кейіпкеріміздің айтуынша, Азия халқы эклерді ерекше жақсы көреді. Менің ойымша, эклер элиталы тағам түріне жатады. Алайда бағасы әлдеқайда арзан. 5 евро деген әбден қолжетімді құн емес пе? Есесіне дәмді де сәнді де керемет десерт пайда болады. Тағы бір айта кетер тұсы, эклерге тек қана сапалы қоспалар қосылады. Эклердің бағасы негізі 2 доллар 70 цент көлемінде екен. Ал мына дүкенде ол 5 пен 8 доллар аралығында. Өйткені бұнда шоколад пен кофе дәмі бар десерттен басқаларында жасайды. Ал Кристоф Адам кондитер әлеміндегі ең танымал тұлға. Тіпті онымен суретке түсу үшін саяхатшылар ұзын сонар кезекке тұрады. Эклер сөзі француз тілінен аударғанда найзағай деген мағынаны білдіреді.
Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.